Супер пайдалы суп тағамдар. Бауыр. Бауыр анемияның алдын алатын, яғни гемоглобинді көтеретін әрі тез сіңірілетін темірге бай суп тағам. Сонымен қатар А, Д, Е дәрумендерінің де мол қоры да осында. Ақуыз, амин қышқылы, май мөлшерін алсақ, бауырдың бір өзі толыққанды азық дей берсеңіз болады. Бүйрек. Бүйрек кіп-кішкентай болса да, пайдасы көл-көсір. Құрамында селен мен мырыштың бай қоры бар. Мырыш ең күшті антиоксидант. Әсіресе бүйректі вирусты аурулардан кейін пісіріп жесеңіз, иммунитетті жақсы көтереді. Ал селен қалқанша безінің жұмысын, гормондар бөлінісіне белсене айналысады. Тіл ең диеталық суп тағамға жатады. Құрамында ағзаға тез сіңетін ақуыз көп болғандықтан, диеталық тағам болып саналады.